Армысыз көрермен, эфирде сұхбат бағдарламасы, студияда мен Қайрат Советбекұлы. Әлеуметтік желілерде, мессенджерлерде 15 қыркүйектен бастап, елімізде маска кию режимі енгізіліп, балалар мектепте қашықтан оқиды деген ақпар тарады. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі санитариялық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің берген мәліметіне сәйкес, бұл ақпарат шындыққа жанаспайды. Ал бас санитардың маска кию режимін қайтару туралы қаулысы кімдерге қатысты? Қандай қауіп бар? Бүгінгі сұхбат осы сұрақтардың айналасында өрбімек. Студия қонағын таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы басқарма төрағасының орынбасары Манар Смағұл. Манар ханым, армысыз. Сәлем. Студиямызға қош келдіңіз. Уақыт тауып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Манар ханым, маска кию режимі кімдерге міндеттеледі және де мұндай шара не үшін қолға алынып отыр? Масканы қазіргі таңда медициналық қызметкерлер, медициналық ұйымдарда киюге тиіс. Бас мемлекеттік санитарлық дәрігердің қаулына сәйкес медициналық ұйымдарда. Егер де бұл қаул жыл сайын қабылданады, әсіресе мына эпидемиологиялық тұмау бойынша эпидемиологиялық маусымның алдында. Ал енді бүткіл халыққа маска кию ол ұсынылады, егер де тымау немесе мына коронавирус өршіп кеткен жағдайда. Егер де бірнеше есе, біз өзіміз контрольный уровень деп айтамыз, ол бір аптаны бір аптамен салыстырып отамыз, бір жарым еседен асып кеткен кезде, онда біз халыққа әлеуметтік қашықтықты сақтау, бетперде киюді, яғни басқа шараларды қатан сақтауға ол ұсынылады. Бүгінгі таңда масканы тек медициналық қызметкерлер киеді. Түсінікті. Ал қазір қоғамда қандай вирус көптеп таралып жатыр? Өзі, егер мына вирустарға алсақ, ол тоже микроорганизмдер ғой, олардың өздерінің әр кезеңі болады мына таралуы. Қазіргі таңда мына коронавируспен қатар, ол коронавирус біз жазда да, қыста да күні өзінің бір мезгілдері кішкене көтеріліп, одан кейін кішкене төмендеу болады. Қазіргі таңда мына басқа да жіті респираторлық вирустар дейміз, тұмаудан басқа. Ол мына парагрипп, аденовирус, риновирус, бокавирус, метапневмовирус, жай мына SARS-CoV-тан басқа коронавирус бар. Солардың кезеңі. Негізі Қазақстан бойынша тұмаудың айналымда жүруі ол қарашаның басы, где-то ортасына таман көбінесе мына жыл сайынға қарағанда, немесе мына желтоқсанның басында айналымында болады. Ал ең жоғары біз ана пик дейміз ғой, тұмау вирусының жерге, оның желтоқсанның аяғы, қаңтар айларында, ақпан айларында ең жоғары пиктерінде болады. Ол жыл сайын біздің эпидемиология қадағалау жүргізген кезде өзіміздің бақылайтын кезеңдеріміз. Егер де тұмау ертерек пайда болса, онда біз мысалы дабыл соғамыз. Мүмкін бұл маусым ауырлау өтетін шығар. Яғни медициналық қызметкерлердің неліктен бірінші қыркүйектен бастап дайындық болу үшін, қыркүйек айында тымауға қарсы егу айлы үшін, өйткені мына тымау вирусы айналымда болғанға дейін біз иммунизацияны өткіндіп, жаңағы медициналық қызметкерлердің бүкіл дайындықтары өткізіп дайындалуымыз керек, қажет. Жаз мезгілінің орта шебінде ауруға шалдыққандардың қатары көбейді. Бұл қандай вирус? Жаз ортасында, мысалы, біз жерде енді бүткіл әлемде де айтып кетті, коронавирустың кішкене толқыны болды, өсу толқыны, ол Қазақстанда да, мысалы, біз ол кезеңде кішкене басқа пневмониялардың жоғарылағанда, ол туралы да Денсаулық сақтау министрлік ақпарат берілді, мысалы, оны біз байқадық. Яғни да, айтып тұрмы, басқа жеті респираторлық вирустар, ол да өзінің үлесін қосты, олар да айналымда жүрді. Яғни басқа да тымау тәрізді жұқпалар пайда болатында вирустар айналымда жүрді, мысалы. Бірақ тымау әлі айналымда жоқ. Бұл сұрақты не үшін қойып отырмын? Өйткені көрермендердің айтуы бойынша, енді жалпы жан жағымызда жүрген әріптестеріміз бар. Ауырған сол кезде адамдардың айтуы бойынша иіссезбей қалдық. Бір мезгілде дәмсезбей қалдық деді. Демек, бұл сол коронавирустың мутацияланған түрі ма?
мутацияларын болғанда, қазір мысалы соңғы жылдары, ана біз өзіміз коронавирусты штамдарға бөлдік қой, мысалы да, басында біз дельта дедік, альфа штам дедік, ең ауыр түрде, мынау, одан кейін жабайы коронавирус, ең бастысы одан басталды, одан кейін дельта, альфа, ой, верне, альфа, бета, дельта келді, одан кейін омикрон пайда болды. Қазір айналымда жүрген омикрон, бірақ та ол мына жаңағы дельта, альфалардан қарағанда кішкене жеңіл түрде өтеді, мына тұмау тәрізді дейміз. Сол себептен соңғы 2 жылда, мысалы біз Қазақстанда бұл коронавирусқа эпидемиологиялық қадағалау ол интеграцияланған тұмаумен басқа жіті респираторлық вирустарға тәрізді. Яғни ол мына коронавирустың белгісі тамағы ауыру, мысалы әлсізденіп, кейбіреулері сол расында да ес сезбей қалуы мүмкін. Ол соның симптоматикасы. Бірақ та мына ауыр түрде өтетін жағдайлар ешқай жерде тіркелген жоқ, бірақ та ол негізі қауіп топтарда болу керек. Қауіп топтарға кім деп жатамыз? Ол үлкен 60-тан астам кісілер, созылмалы аурулары бар, мысалы жүрек аурулары, диабет аурулары, немесе салмағы тым үлкен адамдар. Олар тек қана коронавирусқа емес, олар басқа да жұқпаға да қауіпті топ болып саналады. Өйткені себебі жай тұмаумен ауырса да, ол кісілерде жаңағы сырқаттанушылық ауыр түрде өтуі мүмкін. Яғни оларды, ол кісілерде жаңағы жұқпаның өлім жітімен аяқталу қауіпі өте жоғары. Яғни осы қауіпті топты деп айтамыз ғой, иммунитеттері төмен балалар немесе үлкен кісілер, ол қауіпті топтарға біз кеңес береміз, үнемі сақтанып жүру. Өйткені жаңа өзіміз айтып кеткендей, коронавирустан басқа да басқа жіті респираторлық вирустар бар, тымау бар. Одан кейін өзіміздің де басқа жаңағы бактерияларымыз да бар, яғни стафилококк болсын, стрептококк болсын, олар да ауыр түрінде, ол кісілерде жаңа өтуі мүмкін жұқпаның. Сонымен қатар енді көкжөтел дейміз, коклюш деп айтып жатады, шалдыққандардың да қатары көп болды. Енді сол кісілердің айтуы бойынша аурудан айығып шыққанмен ара кідік жөтел болады дейді. Жөтел болғанда да тұншығып жөтеліп қаламыз дейді. Бұл вируспен, сол көк жөтелмен қалай күресу қажет? Одан арылу үшін қайтпек керек. Жаңағы бір ай бұрын, екі ай бұрын ауырсам да әлінге дейін жөтел басылар емес деген нелерді естідік, пікірлерді. Көк жөтелдің ең жаман жері сол. Өйткені ол жетел, мысалы, бұл өте қауіпті кішкентай балаларға. Егер біздің ұлттық иммундау күнтізбесіне қарасаңыз, календар профилактический прививки дейміз ғой негізі жалпы, иә, ол балаларды көк жөтелге қарсы біз 2 айда, 3 айда, 4 айда егілетті, ең бірінші ревакцинация 18 айында алынады. Бұл график не үшін сөйтіп сақталған? Өйткені балалар, оларға олардың сақтаныш антиденелері жоқ туған кезде. Яғни анадан берілген антиденелер ол 2 айға дейін ғана сақталады. Яғни 2 айда ол көк жөтелге қарсы ем алу керек. Көк жөтелдің қауіпі өзіңіз жаңа айтыңыз, түн шыққанша мысалы олар жөтелуі мүмкін. Кішкентай баланы ойлаңызшы, түн шыққанша жөтелсе, олар да құсып жібереді жөтелгенде мысалы да. Ол ең біріншіден бұлардың нерв жүйелері енді қалыптасып жатыр ғой, енді туғаннан кейін мысалы ол туғанда қалыптасып та дами бастайды. Қалыптасып емес, дами бастайды. Сонда бұл мысалы гипоксия. Ол түн шыққанда сізге кислород жетпейді, яғни гипоксия болуы да мүмкін. Ол тоже әсер етеді. Сондықтан біз жаңағы жас аналарға, я кішкентай балалар барға уақытылы вакцинация алуды жөн. Себебі бұл жерде қоздырғыш вирус емес, ол бардателла пертусис дейді, бұл жаңағы бактерия. Оның бактерияның токсиндары негізі жаңағы әсер етеді. Одан кейін бұл енді емдеу жолдарын, менің енді өзімнің профессияма қарай енді алдын алу шаралар ғой. Сондықтан бұл ең жаңағы тиімді алдын алу шаралары бұл вакцинация, тем более уақытылы вакцинация. Өйткені қазір көбінесе біз енді бас тартуды бірінші осы қызылша кезінде де бас тарту деп айтамыз, жаңағы көк жөтел кезінде де бас тарту деп айтамыз. Ол бұл жерде бас тартудан басқа тағы да кейінірек алам деген вакцинация, сондай тенденция бар қазір. Кішкене балам өссін, сондықтан мен вакцинация алам деп. А негізі жаңағы осы жерде эфирде отыра, мына жас ата-аналарға айтқым келеді, бұл мына күнтізбе, ұлттық күнтізбе, ол сөйтіп оны бәрінің антиденелерімен балалар туамы, қалай антиденелер қалыптасады, соның бәрін ескере отырып бұл жасалған күнтізбе, ол жаңағы халықаралық күнтізбеге сәйкес бүгінгі күні
біздің Қазақстанның күнтізбесі. Яғни, екі айда бірінші вакцинация алынат, үш айда алынат, төрт айда алынат, одан кейін ең бірінші ревакцинация дейміз, ол 18 айда, одан кейін мектептің алдында, мысалы, қазір 6 жаста бірінші класқа баратындар міндетті түрде сол вакцинаны алып, мектеп жаңағы мектепке орналастыру керек балаларды. Бұл жаңағы көкжетелге қарсы. Көкжетелге қарсы, да. Ол мысалы, ол одан кейін көкжетелдің жаңа өзіңізде айтып аттыңыз ғой, екі ай одан кейін тағы да жөте. Екі ай емес, үш-төрт ай жөтеліп жүреді одан кейін балалар. Оның бар қажды жөтелген сайын, мысалы, да, ол кислород жетіспеушілігі. Яғни біздің нерв жүйенің, кішкентай баланың нервсінің жүйесінің ол ары қарай дамуына жол бермеуде мүмкін. Сондықтан ғой, балам көп жөтелді, мысалы, кейін сөйледі, или жаңағыда басқа да патоген көбісі, мысалы, ол вакцин жаңа ауырғанның себебі. Ол еркен, мысалы, көп жөтелгеннен басқа, даже іш өтіп ауырса да кішкентай бала, оның да әсері мүмкін, мысалы. Өйткен онымен бірге ағзаға керекті пайдалы витаминдер, минералдар, мысалы, іш өткенмен олар ағзаға сіңбейді. Сондықтан өте сондай бір жасқа дейін баланың дамуына біз үлкен назар аударамыз. Сондықтан вакцинацияны уақытылы, жаңағы тамақтануы, дұрыстап тамақтануы, мезгілмен беру, таза ұстау баланың бәрі сол ереже жаңағы баланың дамуына, дұрыс дамуына әсер етеді. Енді айта кету керек, нәрестелермен кішкентай балалардан бөлек ересек адамдарда да кездесті. Көкжөтел сол жағы, өзіңіз айтып кеткен бардетелла пертусис бактериясы. Бұл енді бірнеше уақытқа дейін ол жөтелдің тоқтамауы, бұл әрине жаңа балаларға да қауіпті, егде жастағы созылмалы ауруы бар адамдарға да қауіпті. Енді сол қалдық жөтел деп айтады, сол қалдық жөтелмен қалай күресу қажет? Жаңа екпеден бөлек, одан кейін үлкен егде азаматтарға екпе алу қажет пе көкжөтелге қарсы? Енді бұл сұрақ егерде пульмонолог дәрігерлерге немесе терапевт дәрігерлерге или жұқпалы аурулар емдейтін дәрігерлерге сұрағыңыз енді қойылған жөн деп сенем, ойлаймын, өйткені менің құзыретімде жоқ ол сұрақтарға жауап беру. Мен бірақ та көп жөтеліп жүретін адамдарға мысалы да, ол бұл жөтелді біз кейбіреулер ай жөтеліп жүрмін, тымау тиіп қалды деп жүре береді. Егер де созылмалы ұзақ жөтел болса, ең біріншіден бізде егер сіз салмағыңыз азайып бара жатса, түнде жаңағы дене қызуыңыз шамалы ғана да көтерілсе де, алдымен мысалы, біз Қазақстан аймағы туберкулез бен аурулары тоже енді туберкулез жиі кездеседі деп айтуға болады. Яғни сіздер міндетті түрде егер флюорография баяғыдан өтпесеңіз, немесе макротаны тексеріп, онан да дәрігерге жүгінгеніңіз жөн, ол біріншіден ойлану керек. Екіншіден, егер де ол жаңағы емде қарылғаныңыз дәрігерлік бәрі дұрыс болса, онда бетперде тағу, осы кезде бетперде тағу керек. Өйткені басқа адамдарға өзіңнің жұқпаңды ары қарай таратпау үшін. Мысалы да, дәрігерге енді қалай оны тезірек жөтелуді тоқтату үшін, ол енді жаңағы профильді дәрігерлер дейміз ғой, соларға қаранған жөн. Бірақ та егер адамдар жөтелсе, біз респираторлық этикет деп ковид кезінде білесіз бе, көп айттық қой, респираторлық этикет, міндетті түрде бетперде киіңіз, әсіресе көп адам жиналатын жерге барсаңыз, кішкентай балаларға баратын кезге барғанда. Мысалы, үлкен адамдар өздерінің жөтелдеріне көп көңіл бөлмейді да. Ал кішкентай бала егер де егілмеген болса, көкжетелге қарсы, жаңа өзіңіз ауырды, ол көкжетелмен ауырған болады. Ол мына кішкентай балаға жұқпаның көзі болуы мүмкін. Мысалы, кішкентай бала әсіресе үйде болса, ол ертерек өзінің кезегінен ертерек толғанын шала туған балалар дейміз ғой, мысалы, де, солар әсіресе бұл қауіпті топ болып есептеледі. Ауамен тарайды. Ауамен тарайтын ғой. Өйткені жөтелгенде біз әрбір жөтелген сайын бізде миллиондаған микроорганизм жан жаққа ұшады, мысалы. Сондықтан ғой міне жаңағы әлеуметтік арақашықтықты деп біз сол кезде айттық, бетпердені айттық, респираторлық жаңағы этикетті айттық. Егер бетпердеңіз жоқ болып қалып жөтелгіңіз келсе, онда қолыңызға емес, мына үйреттік қой, мына шынтаққа жөтеліңіз, себебі сіз қол арқылы тағы да оны ары қарай таратасыз деп ол микроорганизмдарды. Сол бізде енді мен ойлайтынмын, мына коронавирус бәрімізге күшті үйретіп кеткен шығар дегендей. Но өкінішке орай енді қазір де сіз көреміз, ол мысалы біз Жапон еліне, Қытай еліне қарағанда
метрода да жүргенде де олар енді ешқандай өршіп атқан ауыры жоқ болса да көбінесе бетпердегіге деген ол этикетке айналған мысалы да. Осы жерде де біздің халыққа мысалы мына көп адамдар әсіресе жиналған кезде эпидемиялық маусым кезінде бұл да этикетке жаңағы айналу қажет. Қажет. Ал сол көшетелдің алдын алу үшін үлкен егде болсын, я болмаса жалпы жаңа нәрестелердікі түсінікті бірнеше сатыдан тұратын екпе алу қажет. Ал одан үлкендеу азаматтарға екпе қажет пе осы көкжөтелге? Көкжөтелге үлкендер азаматтарға негізі көкжөтелге бізде жасалмайды. Қазір мысалы біздің өз әр сайын иммундау күнтізбесін жетілдіру үшін мысалы өзіміздің жоспарларымыз бар ғой. Оның бір жоспардың ішінде мына шетел жақта мысалы жүкті әйелдерді үшінші триместрінде көкжөтелге қарсы екпе алады. Ол ұсынады әйелдерге. Себебі оның антиденелері жаңағы балаларға ол беріледі. Одан кейін олар балалар көкжөтелге қарсы бірінші екінші айында бұлардың жаңағы ағзасында антиденелер бар деп саналады. Но сонымен қатар шетелде екі айдан бастап сонда да балаларды көкжөтелге қарсы егеді мысалы. А так үлкен адамдарға бұла бізде жаңағы жас үлкен адамдарға көкжөтелге қарсы екпе салмайды, бірақ та жаңа қауіпті топта адамдарға негізі біздің протоколдарға сәйкес, бірақ та ол негізі кейбір вакцинациялар қаралған, особенно мына пневмококковый жұқпаға қарсы ол балаларға бізде тегін салынады, үлкен адамдарға ол ұсынылады мысалы. Енді жаңа атап өткен вирустармен қатар осы жаз мезгілінде ротавирус та белең алды. Енді ол ауруға қарсы қандай шара қолдану қажет, қалай емделу керек, я болмаса бұл ротавирус жалпы қалай жұғады дейтін сұрақ. Ой, өте жақсы сұрақ. Иә, шынында айтсам, жаңа өзім де айтып кеттім, әр микроорганизмнің өзінің маусымы бар, өзінің кезеңі бар. Мысалы, жаңа біз бесперден айтқанда, міне эпидемиологиялық маусым тымауға қарсы басталады дедім. Жаздың кезінде ол ішек ауруының маусымы. Сөздің ішіне керек, жаңағы бұл ротавирус, жаңада басқа да жіті ішек инфекциясының қоздырғыштары бұл жаздық айында өрши бастайды. Ол дизентериямыз да, сальмонеллез болса да, мысалы да, ротавирус болса да, ол мына ішек ауруының қоздырғыштарының бірі. Енді бұл қалай жұғады? Ол мысалы ротавирус, ол негізі ішек жұқпасы ол мына тағам арқылы жұғуы мүмкін, одан кейін лайланған су арқылы жұғуы мүмкін, ластанған су. Ал жазда біз неге көп ауырамыз? Бәріміз жазда қайда барамыз? Жазда біз отпускаға шықтық деп демалысқа кетеміз, суға түсуге кетеміз, көлге түсуге кетеміз. Сондықтан ол жерде де біз эпидқадағалау жүргіземіз. Мысалы рекреационный зона дейміз ғой, мысалы городской пляж бар да қалалық мысалы, одан кейін негізі суға түсуге арналған аймақтар бар. Ол солар мысалы санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасының өзінің ұйымдарының тарабынан ол зерттеліп тұрады. Айына бір рет, аптасына бір рет тұрды. Ол қандай вирустар бар екен, қоздырғыштар бар ма екен, жоқ па екен. Егер табылса, мысалы, жергілікті әкімшілікке ұсыныс береді. Ал мына ротавирустың жоғары таралатын как раз сол мезгілге келеді. Ол мысалы да оның инкубациялық кезеңі қысқаша болып өтеді. Онымен қатар қазір алаңдататын мысалы бізде гепатит А дейміз. Оғанда да оның бір вакцинацияда гепатит А-дан да бар. Екінші жол ол таза су. Негізі жалпы таза су ол өте маңызды қолданатын суларымыз. Жаңа суға түскен кезде де арнайы бөлінген, белгіленген жерлерде суға түскендері жөн. Неге гепатит алаңдатады деп айтамын мысалы? Оның инкубациялық кезеңі 30 күн. Биыл мысалы өзімде көлге барып келдім, Алакөлге демалып балаларымды алып, одан кейін көп мына біздің әлеуметтік жүйеде де оқыдым, ой көлдің жағасы ластанған, жаңағы дәретхана жоқ, анау дәретхана бару үшін либо пансионатқа бару керексің сөздің ішіне керек, немесе 1-2 километр жер жүру керексің мысалы. Одан кейін өте елдердің енді кейбір көбінесе қойып қойған, енді мен болған жерде анда мусорный контейнерлер қойған, бірақ та енді бізге тазалық сақтамау деген өзіміз біздің халықтан да бар. Яғни ол не, тазалық сақталмаған жерде не қауіп? Жаңағы вирусымызда, ротавирусымызда қауіпті жұғуы, гепатит А-мызда, жаңағы басқа да жетішек жұқпаларымызда қауіпі өте жоғары. Ол су арқылы таралатын дүние. Ал гепатит А-ның жаңағы 30 күндік инкубационный кезеңі бар дедім. Ертең балалар мектепке барғанда
ол жұқпаның көзі анықталып, оның мектепке барып ауырып қалды дейміз. А ол о жерге уже ауырып келіп, басқа балаларға тарату қауіп өте жоғары. Яғни мына көктен, күзде, жаң 42 айында біз тымауға қарсы жаңаға вакцинация бастаймыз. Одан кейін эпидқадағала басталады. Апта сайын оқушылардың толығырақ сыныпқа келді ма, келмеді ма, сырқаттанғаны бар ма, жоқ па, сырқаттанса немен сырқаттанды, гепатитамен сырқаттанды ма, жаңағы тұмаумен сырқаттанды ма, жаңа қазір өзі соңғы жылдар өзімізге коронавирусты, оны да біз мысалы эпидқадағалауға аламыз, ол өте маңызды шара. Ал енді ең бірінші қолдың жаңағы алдын алу шаралау, ол тамақтанудың сапасы, вот бұзылған тамақ егер жаңағы холодильникте мұздатқышта тұрмаса да, холодильникте тұрмаса, оны жемеңіздер, ол бұзылған есі болса, оны жемеңіздер. Одан кейін сапалы су, одан кейін таза қол. Қолымызды үнемі жаңа балаларымызға үйрету керек біз. Даладан кірсең де тамақ ішердің алдында да қолды үнемі жуып жүру. Түсінікті. Манар ханым, сізге рахмет. Көп-көп, енді қазір көптеп кездесіп жатқан вирустардың қандай және қалай жұғатын жөнінде айтып бердіңіз, онымен қалай күресу керектігін де құлағдар еттіңіз. Уақыт тауып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, мен тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Студияда қонақта болған Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау ұлттық орталығы басқарма төрағасының орынбасары Манар Смағұл болды. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңызға жұмасын.